Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде Қазақ Golden Hits. Бұл бағдарлама қазақ музыка өнерінің тарихына ерекше серпіліс алып келген әндер мен тұлғаларға арналады. Олай болса, бүгінгі кешті қазақ эстрадасында өзіндік орны бар талай әндердің авторы, еліміздің көрнекті қайраткері ақын Шөмішбай Сариевтің шығармашылығын арнаймыз. Экранға назар аударайық. Шөмішбай Сариев 1946 жылы 15 сәуірде Қызылорда облысы, Арал ауданы Шөміш бекетінде дүниеге келген. Қазақ ақынымен түйдей құрдас, жақан жұлдыздарының қатарында әйгілі актер, кинорежиссер, сценарист, продюсер Сильвестер Сталлоне, ақыштың экс-президенті Дональд Трамп және атақты Queen тобының вокалисі Фредди Меркьюри бар. 2005 жылы президент жарлығымен Сариев Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағымен марапатталса, сол уақытта киногер Клинт Иствудтың «Малышка на миллион» атты спорттық драмасы, «Оскар» премиясында «Үздік фильм» және режиссура, екінші пландағы «Үздік актер», «Үздік актрисасында» 4 бірдей марапатты қанжығасына байлады. Ақынның рухқа, жігерге толы жырларынан бірнеше буын сусындап келеді. Шөмішбай Сариев 300-ден астам халыққа кең тараған ән сөздерінің авторы. Ендіше сондай әндердің бірі және бірегейі «Сәлем саған туған ел» әнімен бүгінгі біздің бағдарламамыздың шымылдығын ашатын боламыз. Бойындай баулардан, нала таудай таулардан, сарар қадай талымнан, теңіз кәспі аралдан. Баян сулы жебетті, төлігендей, төліктей, ұл қызы бар келімнің, жұлдызы бар жерімнің. Сәлем саған туған ел, аспаны бір күні бір, жұлдызы бір күні бір, арманы бір сыры бір, даласы бір күні бір. Жаралған ел жүрішін, сұрда сұлы күрішін, қырда бидай өрісім. Миллиардтай алтындан, миллиардтай бар тұлғам, жүрші жүрау салтымнан, әнші кеші қалқымнан. Сәлем саған туған ел, аспаны бір күні бір, жұлдызы бір күні бір, арманы бір сені бір. Бақыт аңылдан, тағын ордан жарылған, байқоңырдан қарышқа қанат қаққан санарман. Қазақ деген даламнан, әр уақты бабамнан, арда ерім мәкеммен, ақ жаулықты анамнан. Сәлем саған туған ел, аспалы бір күні бір, жұлдызы бір күні бір, арманы бір сыры бір, даласы бір күні. Алғашқы орындаушысы Роза Рымбаева болған барлығымыз жақсы білеміз. Кейінен Нағима Есқалиеваның орындауында шырқалды. Нұрлан, бұл өлең менің ойымша біраз әншілердің ән қоржында бар. Тіпті балабақшадағы балаларға дейін жақсы көреді емес пе бұл әнді? Маржан, көп рахмет, шығармашылығың шыңдала берсін. Біз сені жақсы көреміз. Үлкен рахмет, рахмет сізге. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біздің ортамызда елімізге белгілі аға бауырлар, әпкелеріміз отыр.
Жалпы Шөмішбайғамыздың өміріне, шығармашылығына тікелей қатысы бар ағайынның барлығы бүгін таңда бізбен бірге. Ендеше алғашқы сөз кезегін Жұмакүл апай өзіңізге бергіміз келеді. Бұл өлеңнің музыкасын белгілі композитор Кеңес Дүйсекеев жазғанын біз жақсы білеміз. Ең әуелі сөзі дүниеге келді ме, әлде музыкасы жазылды ма? Ой, сәлеметсіздер ма? Е, мынау дегенің Қазақ ТВ каналының біздерді шақырып, осындай Шөмішбай Сариев ағаларыңа, осындай кеш арнап атқандарыңызға мыңда бір рахмет. Сәлем саған туған ел әнін біздің Қазақстанның өнер қайраткерлері мына Қарақалпақстанға барып өнер көрсететін болды. Соған Шөкен сөз жазды, соған Кеңес оған музыкасын жазды. Сөйтіп, мінекі сәлем саған туған ел сондай немен шықты. Жұмагүл апа, көптен көп рахмет. Ал енді бізбен бірге бүгін күні Шөмішбай ағамның қарындасы Бағым ханым өзіңіз келіп отырсыз. Қош келдіңіз. Осы тамаша бүгінгі болып жатқан бағдарламаның барлығы тек қана біз Шөмішбай ағамыздың шығармашылығына арнағаннан кейін. Айта қойыңызшы, жалпы ағамның қарындасы ретінде ол кісінің өмірге деген көзқарасы қандай еді? Сол өмірдің ішіндегі досқа деген пейілі қандай еді? Сол төңірегінде аз кем тоқталып кетсеңіз. Ол кісі өте кең пейілді, жаны сондай таза. Мен есімде қалғаны, отбасымыз жиналып бір отырған кездерде ағамыз көңілді отыратын, жастар мен жастарша, үлкендер мен үлкендерше. Сондықтан менің көкем біздің отбасымызға, біздің ағаларымызға, апаларымызға бәріне жақсы мінезімен, ақжарқы мінезімен, жақсы ақылымен, өзінің данышпандығымен есімізде қалды. Көп-көп рахмет. Я шырменде Шөмішбай ағамыздың досқа деген үлкен ілтипатын, үлкен құрметін келесі орындалатын шығармадан байқауға болады. Дәл қазір сахна төрінде Сәкен Майғазиев және Мақсат Базарбаев. Жалыққанда дос керек, сағыныштан тарыққанда дос керек. Арман алас үміт озап жеткізбей, жалғыз қалып қамыққанда дос керек. Күш үлкеннен келісуге дос керек, мауқын басып көрісуге дос керек. Тірлігіңде қызық көріп той тойлап, қуанышты бөлісуге дос керек. Дән риза менің нәзік күн жаным, таттық біздемін ғұмыр мұрза күн. Бұл дүниеде саған досым ау, саған досым ау, саған досым риза бар. Дұшпаның мен егесуге дос керек, ақылдасып кеңесуге дос керек. Қадырыңды білмей тоғым тірлікте, ағайын мен кеңесуге дос керек. Бұл дүниенің жалғанында дос керек, қанатының талғанында дос керек. Қуанатын жүрегім жаным, таттық біздемің ғұмыр мұрза күн. Бұл дүниеде саған досым ау, саған досым ау, саған досым
Сәбір көріп айрылғанда дос керек. Табанынан тайдырғанда дос керек. Қорлық көріп қаумалаған көбіктен. Көк жалдайын қайғырғанда дос керек. Жапырақты жаярында дос керек. Өміріңнің баянында дос керек. Бақылдасып қалу үшін армансыз. Құмырыңның аяғында дос керек. Дән риза менің нәзік күл жаным. Таттық бізді мін ғұмыр мұрза күн. Бұл дүниеде саған досым ау. Саған досым ау. Сам риза, дәл риза менің, нәзік күл жаным, таттық бізді мін, ғұмыр мұрза күн. Бұл дүниеде саған досым ау, саған досым ау, саған досым риза Сағыныштан зарыққанда дос керек деп Шөмішбай ағамыз бекер айтпаса керек. Бүгін біздің студияда Шөмішбай ағаның достары әріптестері Атабай, Қылышбаев және Нұрдәулет Ақыш ағаларымыз отыр. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Рахмет. Саламатсыздар. Атабай аға, айтыңызшы, Шөмішбай Сарифтай досыңыз, бауырыңыз достықты қалай бағалаушы еді? Бір әннің сөзімен айтсақ, қатар жуан күндерді сыйлайықшы, біреу ерте, біреу кеш, бір құлайды деген сөз бар ғой. Шөмішбайдың арамыздан кетуі біздің қабырғамызды қайыстырып кетті. Шөмішбайдың жасаған істері, жазған дүниелері, берген ғылымға берген, өнерге берген, өмірге берген қалдырған істерінің барлығын бір кешпен, бір ауыз сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ол тарихтан тарихқа, ұрпақтан ұрпаққа ұлағат болып қалатын асыл мұра деп есептеймін.
жақсыны сен. Ақ көкіле, арманы көлені дей. Мөлдіреген көңілі дей. Жүзелік өмірге. Көп рахмет, Тамара. Жұмакүл апай, Шөмішбай ағамыздың әр шыққан өлеңдерінің алғашқы тұсауын кесетінде куәгері болатында өзіңізсіз ғой. Дәл осы әннің алғашқы орындаушысы Мақпал Жүнісова апамыз. Тамара қызыңыздың орындауында қалай болды? Енді бұл әннің композиторы Жанбота Тұяқбаев. Бұл әнді енді бұл ертеректе жазды. Енді қазір мына жаңағы Тамара Асар қызымыз қандай жақсы орындап атыр. Сен мына қазір балетпенен бірге қосылып, билетіп тұрып, жақсы айтып нетіп жатсың. Бұл ән қайтадан жаңадан құлпырып, сөйтіп қазір айтылып жатыр. Ендеше Жұмакүл апай, Тамара қызыңызға алғысымызды айтып, шығарып салуға рұқсат етіңіздер. Рахмет, Тамара. Көп рахмет. Біздің келесі хабарлайтын әніміз талай жанның жүрегінен орын алған ерекше ән. Бұл әнге түсірілген клип те терең мағынаға ие болған. Олай болса, жастық шақты, жастық дәуренге, балалық шаққа деген сағыныштан туындаған өмір өзен әнімен сахнада Медеу Арынбаев. Сенің биік ол
жүрегімді іздеп көкжиекке қараппын, қайта оралмас өмір беріп жараттым. Өте шықты өткен өмір қаспағым, қайта оралған наурыз көктем қосып ем, қайта оралшай менің бала пәк шағым, қайта оралшай менің бала пәк шағым. Қайта оралмас өмір беріп жараттың, күнімді іздеп көкжиекке қараппың, қайта оралмас өмір беріп жараттың. Медеуаға сахна төрінде тұрған кезде өзіңізге алғаш қойырылатын сұрақ, кезінде бұл әннің бейне баяны клипі енді хит болды. Дәл бүгінгі күні Golden Hits-та тұрған кезде оны айтпай кетпеуге болмайды. Осы клиптің режиссері кім, қалай түсірілді? Неге осы әнге түсірілген клип халықтың ортасында кеңінен танымал болды? Махаббат темаларына көптеген клиптер түсірілмеді, түсіріліп жатты. Бірақ ой келді, ғұмыр ұзақ болатын бұл, өмір жайлы, терең ой бар. Шөмішбай ағамның мәтініне жазылған өзімнің әнім болғандықтан шығар, бұл әнге ой салып бір ағаларыма көрсеткен кезде, мұна әнім керемет ән екен деді. Аздап спортқа бауладық, балдарымыздың жаңағы өмірге деген құштарлығын ояту болған ниетпен Мәскеу қаласынан режиссер мен операторды шақырып, осы бейнебаян жарыққа шықты. Тамаша. Сабақ дене сәтімен дейді. Шырымен де Шөмішбай ағамның өз қолымен ұсынған мәтін бүгінгі таңда қазақ ән антологиясында орын алды десек, бұл артық болмайды. Өйткені бұны бүкіл қазақ жақсы көрді бұл шығарманы. Шөмішбай ағаның жазған шығармаларынан отанға деген ерекше сүйіспеншілікті байқаймыз. Иә, келесі шырқалатын ән де туған жерге деген ризашылықтан туған өлең. Сахнада Қазақстан әнімен асыл тобы қарсы алыңызды.
ортақ жеріміз қасиетті, ұрпақтар әрқашан басиеттін біз. Бірге бәріміз арманды шыңға асырайық, тек алға деп достар асығайық біз. Дана қалық біз жаңғыртып сұлу жастық шақты, асығып таңға күн шуақты біз. Жеңіс туын сақтап, өсиетін ата баба ақтап, біз бірге келеміз. Қазағын жасап, қол ұстасып бірге алға басайық. Қазағын жасап, бар арманды біздер бірге жасайық. Теңіз толқып ташына көзіндей болағатты біз. Бірге бәріміз таулардан өзен құламақты, өмірден табатын рахатты біз. Дана қалықпыз жұлдызды айын түн сыйлаған, табиғат тәңір қонақтарымыздың ортасында композитор Естай Әлекеев бауырымыз отыр. Сондықтан да біріншіден қош келдіңіз. Өзіңізге деген сауал. Шөмішбай ағамызбен жақсы қарым-қатынаста, шығармашылық ізденісте бірге жорттыңыз. Бірге жақсы шығармалар жасадыңыз. Шөмішбай ағамның әншілер мен композиторға деген қоятын қандай мықты талабы бар еді? Рахмет, Ұрлан. Ассалаумағалейкум, ағайын. Шөмішбай аға онша көп талап қоймайды. Бірақ бір қызығы, өзінің көзінің алдында ән шығарғанды қаламайды. Ол кісі өз ісінің шебері. Өз дүние жазды ма, соны дайын нұсқасын естігенді жаны хош көреді. Әзілді, керемет айтады. Отырған жеріне қыран топан күлкіге үйіреді. Көптен көп рахмет. Ендеше сахна төрінде Жұбаныш Жексенұлы, Өкінбе сен әні. Ла-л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 а
болмастын үйе түнсіз болмас. Түнсіз болмастын үйе күнсіз болмас. Ғашықтық қуаныш боп сезілген мен. Махаббат еш қашанда мұңсыз болмас. Дүрнектің талай күлі солған менен. Тағдырдың талай мұңай болған менен. Өмірге келгеніңе өкінбесін. Шпоп мәңгілік шаралмасың. Шарқырап айлы түнде жұлдыздардай. Бәлкім сен бақытым боп жаналмасың. Дірліктің талай күлі солған менен. Тағдырдың талай өмірге келгеніңе өкінбесін, өкінбесін. Тамашаңызге үлкен рахмет айтамыз. Дегенменде осы шығарманы біздің қазақ ән әлемінде біраз әншілеріміз орындады. Сол себепті сіз болып, біз болып, қазіргі бір кішкентай ғана сюжетке назар салайықшы. Сіз болмас дүние, күнсіз болмас. Күнсіз болмас дүние, түнсіз болмас. Шықтық қуанышпен сезілген мен. Махаббат ешқашанда мұңсыз болмас. Тілектің талай гүлі солған менен. Тағдырдың талай мұңы болған менен. Өмірге келгеніңе өкінбесін, өкінбесін, өкінбесін. Тамаша, Жұбаныш, шынымен де ән әншінің, әнші әннің бағына шат дейді ғой. Өзіңнің ән қоржыныңа бұл ән қалай келіп жүр?
барлықтарыңыз жаңағы сюжеттен көргендей, бұл әннің ең алғашқы орындаушысы менің өзімнің ұстазым, алдыма үлгі тұтқан Айжан Таженова болатын. Сол кісінің айтуымен біздің құлағымызға, біздің жүрегімізге сіңген ән. Әрине, бұл әнді біз бала кезімізден айттық, бала кезімізден жақсы көрдік. Сондықтан енді бір әр әнші өзінің жаңағы үнінің бір бояуын, әдемілігін, табиғатына келетін қылып жасап алады ғой. Жалпы Шөмішбай ағаның осы өлеңі, Кеңес Дүйсекеевтің әні, бұл осы ән ешқашан өлмейтұғын, сондай қазақтың, қазақ тұрған шатыратын әндердің бірі болып қала береді деп ойлаймын. Көптен көп рахмет. Жүке, олай болса, біз сізге рахмет айтамыз. Шырқарыңыз көп болсын дейміз. Рахмет. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, әрине, бүгінгі біздің тамаша кешімізде бізбен бірге композитор, еліміздің мақтанышы Бейбіт ағамыз да бізбен бірге. Бейбіт аға, келесі сұрақты өзіңізге жолдасам. Жалпы өмірге үлкен шығарма келгенде, музыка келгенде, ең бірінші сол музыкаға арнап арнайы мәтін дайындайсыз ба? Жоқ әлде музыкадан кейін ғана барып мәтінді іздейсіз бе? Қазақтың бір ән жанрындағы өз алдына бір мектебі бар. Сонда бір басында жүрген екі-үш адам сол әннің мәтінін жазатын нағыз шеберлер болса, соның бірі осы Шөмішбай ағамыз дер едім. Ал мынау менің творчествома, өнеріме келсек, біздің алғашқы әніміз осы марқұм Тасқын Ақауовтың ұсынысымен осы Роза Рымбаева алғашқы айтқан толғау әні болатын. Соны бірінші мен әуенін жаздық, сосын Тасқын барып көрсетіп, ол кезде содан Шөмішбай ағамызбен танысып кеттік. Аға, жалпы Шөмішбай ағаммен бірлесіп қанша шығарма дүниеге алып келдіңіздер? Сан санаған жоқпыз. Жаңағы 300 деп жатыр ма, білмеймін қайда. Соның 50-іне мен жазған шығармын. Тамаша. Көп рахмет. Ендеше Бейбіт аға сол толғау әніне кезек берейік. Ой жалғандай
Шөмішбай ағамыздың өлеңдері философияға толы болып келеді. Жалпы ағаның өзге ақындардан ерекшелігі неде деп ойлайсыз? Шөмішбай ағаның шығармаларының негізгі ерекшелігі қарапайымдылығы мен шынайылығында. Өмірді шынайы болмысымен бейнеледі. Композитор Кеңес ағамыз айтып еді, Шөмішбайдың өлеңдеріне ән жазу өте оңай дейді. Себебі басқа ақындар сияқты ол қыңыр қисық емес. Кейбір сөздер әннің әуеніне келмей қалған кезде оны қолма-қол синоним сөздермен ауыстыра қояды. Ол нені көрсетеді? Ол Шөмішбай ағамыздың қазақы қаймағы қалың ортадан шыққандығы, сөздік қорының байлығын көрсетеді. Гүлжан апа, көптен көп рахмет. Әрине, бізді тағы да тамаша әншілеріміз күтіп қалған болу керек. Өйткені құрметті көрермен, бүгін біздің студияда Шөмішбай Сариевтің шығармашылығында үлкен орын алған жандардың бірі Төлеген Мұхамеджановтың отыруы заңдылық еді. Алайда ол кісі белгі себептермен келе алмады, бірақ өзінің сәлемдемесін экран арқылы бізге осы бағдарламаға жолдаған екен. Бір сәт назарымыз экранда болсын. Мен үшін Шөмішбай ол тек қана менің әндеріне өлең жазған ақын емес. Мен үшін қазақтың керемет ақ жарқын азаматы ретінде есімде қалады. Біздің әндеріміздің ішінде кетарған әндерінің біреуі ол аяулым. Аяулымды кезінде мен ені өлеңін шығардым. Сен шығарып Шөмішбай үйге келді, Шөмішбайға ойнап бердім. Сол кезде Шөмішбай көзі жас алып жіберді. Әй, мынауың керемет екен ғой. Әй, мен мынаған өлең жазайын. Әй, мынауың қандай керемет деп. Сондай бір әсерлі көңілмен әнді қабылдап, Шөмішбай аяулымның сөзін жазды. Сөзін жазғанда, шынайтқанда бір ерекше ән болып шықты. Өзі жалпы жайған ән емес, бір әндердің ішінде бір ерекше орны бар. Өйткені сөздің өзінде де бір ғажайып нәрселер бар. Үлкен философиялық мағынасы бар. Өмір түгіл өзіңді де білмеймін деп. Бүгін біздің ортамызда осы аяулым әнінің орындаушысы Бауыржан Исаев отыр. Бауыржан, бұл әнді орындау саған қалай бұйырып еді? Осы сұраққа жауап берсең. 98 жылы шыққан ең бірінші күйтабағымның 16 әннің ішінде тең жартысының мәтінін жазған Шөмішбай ағам еді. Және де өздеріңіз білетін менің халықтың көңілінен шыққан, халықтың жүрегіне жеткен менің орындауымдағы аяулым әні. Ол әрине менің өмірімде де өнерімде де орны ерекше бөлек ән. Сондықтан да Шөмішбай ағамызға алғысымыз шексіз. Бөке, олай болса, көп күттірмей өзіңді біздің жарымызға сахнан төріне шақырайықшы. Келе ғой. Жарастым ба білмеймін, құпиясын дүниенің, жамаштым ба білмеймін. Өмір деген қалым орман, адастым ба білмеймін. Өмір түгіл өзімді де білмеймін, сен ойласам төзімді де білмеймін. Бір білерім сені сүйген екенмін, сені мәңгі аялаумен өтермін. Тәңірімнен қуат бер де сұрадым ба білмеймін. Жүрегімді жыладым ба білмеймін. Сан сүрініп тіршілікте құладым ба білмеймін.
мен ойласам төзімді де білмеймін. Бір білерім сені сүйген екенмін. Сені мәңгі аялау мен өтермін. Өмір түгіл өзімді де білмеймін. Сен ойласам төзімді де білмеймін. Бір білерім сені сүйген екенмін. Сені мәңгі аялау мен өтермін. Дертті махаббаттан нәр алдым ба білмеймін. Дүниеге жұмбақ болып жар алдым ба білмеймін. Бар ма жоқ па бақытымды таба алдым ба білмеймін. Өзімді де білмеймін. Сен ойласам төзімді де білмеймін. Бір білерім сені сүйген екенмін. Сені мәңгі аялау мен өтермін. Өмір түгіл өзімді де білмеймін. Сен ойласам төзімді де білмеймін. Бір білерім сені сүйген екенмін. Сені мәңгі аялау мен өтермін. Өмір түгіл өзімді де білмеймін. Сен ойласам төзімді де білмеймін. Бір білерім сені сүйген екенмін. Сені мәңгі аялау мен Қазақ-кесіне жақын болады дейді. Сондықтан келесі сөз кезегін Шөмішбай ағамыздың аяулы қызы Шолпанға берсек. Бәрекелді, Шолпан, қош келдіңіз. Айтыңызшы, әкеңіз романтик адам беді. Мұны сұрап отырғаным, енді қанша дегенмен анаңыз байқамаған құбылысты жанында үнем еркелеп жүрген сіз байқауыңыз әптен мүмкін ғой? Әрине, әрбір қыздың әкесінің орны ерекше. Ақындық шығармашылығы, мына жазылған өлеңдері, мына осында айтылбатқан өлеңдермен өз ортамызда жүргендей боп көрінем. Ақын Шөмішбай Сариев өз ортамызда деп білем. Құрметті көрермендер, олай болса дәл қазір сахна төрінде жігіттер квартеті. Ашылды гүл бақтары, іздеп жүріп бақыт қандай бірін бірі тапқаны. Қос өзен боп аққаны, бақытты бұл шақтары. Күн нұрындай төгіледі махаббаттың шуағы. Шырайлы шуағы. Тек мәңгі, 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 мәңгі. Қолыңдаршы бақытты, арнады мақ тілекті. Айрылмас қоза қулардай жолдың сұйғытты. Махаббаттың көлінде қойдың бүгін төрінде бақыт қонсын өмірде. Жиналған
қалған жұрт ағайын, шырқап әнге салайын. Екі жасқа әнді арнап жақындап мен барайын. Бақыттарың бүгінгі, аялаңдар гүліңді. Құтты болсын бүгінгі екі жастың тойлары. Тойлары, тойлары. Тек мәңгі, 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 мәңгі. Болыңдашы бақытты, арнады мақ тілетті. Айрылмас қоса құлар, дайын жол болсын құтты. Махаббаттың көлінде, тойдың бүгін түрінде. Бақыт қонсын өмірде. Болыңдашы бақытты, арнады мақ тілетті. Айрылмас қоса құлар, дайын жол болсын құтты. Махаббаттың көлінде, тойдың бүгін түрінде. Бақыт қонсын өмірде. Қазақтың ән өнерінде ойып тұрып орын алған композитор Кеңес Дүйсекеев туралы сөз қозғамай кетсек, қателік болар. Өте дұрыс айтасың, Айгүлжан. Шөмішбай Сәриевтің өлеңдерінің 90%-ына ән жазған бұл біздің Кеңес ағамыз еді. Кеңес Дүйсекеев эстрадалық өнердің жанрлық кеңеюіне үлкен үлес қосқан жан. Екі қос таланттың шығармашылықтарынан туған әндер бүгінгі күні үлкен тарих. Ендеше дәл қазір назарларыңызды экранға аударғымыз келеді. Мен өте қуаныштымын өзіңізбен жүздесіп тұрғаныма. Сізге қасыңыздағы әріптестеріңіздің бәріне амандық тілейміз. Және мынау жерден қазақ жерінен өзіңіздің елден бір сағыныш сәлемі болсын деп елдің аузында жүрген бір жақсы әнді сыйлағым келеді. Тыңдаңыз. Ой, рахмет, рахмет, айналайын. Тыңдап отырмыз. Қарағым ай, сұлулық осындай болады екен. Бір басқа армансыз қонады екен. Адамдар өмірге қонады екен. Шынымен бұл дүние ай шолады екен. Шынымен де Нұрлан аға, бұл тарихи сәт ғарыштағы Талғат Мұсабаевқа елдің сәлемдемесін неге дәл осы әнмен жеткіздіңіз? Рахмет. Қымбаты көзі қырақты көрермен біледі ғой деп ойлаймын. Бұл 1998 жыл біздің ғарышкеріміз Талғат Мұсабаев ғарыш сапарында ұзағырақ болған кезі. Міне сол кезде хабар агенттігімен тікелей байланысқа шығу сондай бір жоба болды. Мен ол кезде сол хабар агенттігінің бір қызметкері болатынмын. Өз аяқ астынан осындай қазір тікелей ғарышпен байланыс болайын деп жатыр. Нұреке, егер гитараңыз қолыңызда болса, соған дайындалып қатыса қойсаңыз деген маған ұсыныс болды.
ол кезде гитарам расында өзіммен бірге, я қолымда, я көлігімде жүретін кез. Дайындалып, жаңағы жүргізушілер отырған студияға кіре қойдық. Талғат ағамызды көріп отырмыз. Сонда енді маған енді жаңағы жүргізуші жігіттер, кім Зейін де анау отырған, Рерихті бәрі айтып жатырған, Нұрке, бір ән айтып жіберіңіз, айтып жіберіңіз. Ойыма бірінші келгені, шынын айту керек, көзімдің қарасы болды. Абайдың көзімдің қарасы. Бастап кеп қалдым. Енді бұл жерде біздің ойымыз, Талғат ағамыз қосылса екен. Енді ол кісі қанша дегенмен Ресейде жүрді, Мәскеуде оқыды. Қазағының әнін есінде қалды ма, қалмады ма деген ой болды. Содан мен бастап кеп қалған кездік, Абайдың көзімнің қарасы. Талғат ағамыз бірінші шумақтың екінші жолынан қосылып кетті ғой әнге. Енді бізде мақтанышымызда шек болған жоқ. Содан екеуміз қосылып, көзімнің қарасын айтып біттік. Одан кейін енді Талғат ағамның сол көзімнің қарасын қосылып айтқанына ризашылық көңілмен мен Талғат ағамызға жаңағы қарағымайды орындап беру, ол менің жеке өзімнің ойым болды. Өйткені дәл сол кезде қарағымай әнінің елдің арасына кеңінен тарап, 95-ші жыл ең алғаш орындап шыққан уақытым болатын өзімнің жеке концертімде. Содан кейінгі өзі қарағымай әнінің бір қанаты кеңге жайылып, бүкіл елдің аузында жүрген ән екені растығын. Сол әнді тартып өтіп орындадым. 1995 жылы мен өзімнің жеке шығармашылық концертіме дайындалып жатқам. Ол кезде мен Қазақ радиосында диктор болып қызмет жасаймын. Кеңес Дүйсекеев ағамыз сол радионың құрамындағы үлкен оркестрдің дирижері. Содан бір күні Кеңес ағаны коридорда кездесіп қалып, Кеңес аға осындай концертке дайындалып жатыр едім, жақсы әндеріңіз болса көрсетесіз бе дедім. Араға бір жұма өткеннен кейін Кеңес аға Нұрлан бір әндерім бар тыңдап кетші деп концерт студиясына шақырды. Соның бір 3-4 әнін тыңдатты, ішінде осы қарағымай әніне мен қатты көңілім түсті. Аға, мына әніңізді егер қарсы болмасаңыз мен орындайын дедім. Сөйтіп сол әнді сол жерде концертке жақын күндер қалған дайындап, осы мынау Республика сарайының үлкен сахнасынан орындадық. Мен қарағымайды айтып жүргеннен кейін 10 жылдан 15 жылға таяу уақыт болғанда бір газеттің қиындысынан көзім шалып қалды Кеңес ағаның бір сұхбат берген. Сол жерде айтыпты, мен осындай қайтыс болып кеткен апама қайтыс болған деген емес, менің оқыған текстім былай. Ұзатылып баратқан апамның артынан қайғырып қалған анамның көңілін жұбату үшін жазған әнім деген. Менің өзімнің, мен Құдайға шүкір көзім көріп отыр, өзімнің оқыған текстім осы болады. Кейін Кеңес ағадан сұрап едім, аға осындай осындай рас па деп едім, иә рас деді. Одан кейін бұл әңгіме мың мәрте түрленіп кетті. Біз орындаушы ретінде екі тұлғаның да алдында бас иуіміз керек. Бізге сондай тамаша ән қалдырған үшін. Нұрлан аға, олай болса өзіңізді үлкен құрметпен біз сахна төріне шақырғымыз келеді. Келіңіз шыға, сахна төріне келіңізші. Қарағымай, сұлулық осындай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонақ екен. Шынымен бұл дүние ай шолақ екен. Қарағым-ай, еліктер осылай жосады екен, жолыңнан сені кім тосады екен, бұл көңіл неліктен босады екен, бұл тағдыр сені кімге ай қосады екен. Қарағым-ай, қиылып үзіліп қарадың-ай, қараған қандай сұлу жанарың-ай.
керек ен. Парақтап жинасаң бар ғұмырын, бір сүйген күніңе ай жете ме екен. Қарағым ай, қиылып үзіліп қарадың ай, қараған қандай сұлу Байсариев, композиторларда үлкен демей, жас демей, бәріне бірдей қарайтын. Олай дейтініміз, жас композитор Гүлнар Даукенова сағым жылдар ән жарыққа шығарғанда, оның мәтіні әлі жазылмаған екен. Алайда жас сазгер бұл әуенге әдемі өлеңді Шөмішбай ақынның қаламынан табатынын біліпті. Міне сол ойымен Гүлнар Даукенова Шөмішбай ағаға қолқа салған көрінеді. Ол уақытта есімі бүкіл қазаққа танымал Шөмішбай ақын жас сазгердің өтінішін еш қарсылықсыз бірден қабылдаған екен. Себебі оның жүрегі өнер деп соғатын. Міне осындай халықтың ерекше ықыласына бөленіп, әнге ерекше бояу берген Мәдина Ералиевадай сыңғырлаған әншіміздің керемет дауысы еді. Ал бүгін бұл әнді Кеш Ютобының орындауында тыңдайтын боламыз. Сахнада Кеш Ю. Сағындым сағым уақыт, табатын жаным бақыт. Балалық ұяным, қарлығаш қиялым, еске алып тербелемін. Жұлдызым көгімнің, бақытын өмірдің аңсау мен келемін. Сағым жылдар, сағым жылдар, сенде бір арман, сенде бір жалған. Сағыныш ай, сағыныш ай, сені мен бірге толқиды жаным жалған.
Құрметті көрермендер, эфирде Қазақ Golden Hits бағдарламасы. Ал келесі шырқалатын ән Бақтияр Тайлақбаевтың орындауындағы «Өмір аңыз» әні. Сахнада Бақтияр Тайлақбаев. Болғандықтан бала кезінде капитан, матрос, теңізші боламын деп армандаған екен. Алайда ақынның теңізші боламын деген арманы балалықтың балық шағында қалды. Дегенмен туған жерге деген махаббатын, жанашырлығын, сағынышын аралдан шыққан аққулар өлең арқылы жеткізіп кетті. Бұл әннің мазмұны өте терең. Ендеше сахнаға шығатын келесі әншімізді ортаға шақырайық. Сахна төрінде Диана Шарапова. Музыка.
Құстардың қайда базары Тарқаған түсіп ажары Жаралы жүрек жандардай Төмен ау теңіз назары Ақшағы лаққұм далада Айналып ұшқан шағалы Құштасқан айдың теңізбен Қайғылымды жағада Алыстап кетіп барамын Оңалмай ұшып барады Мөдіреп құстар жанары аралым Ең алғаш сенде көрігім Аққуды теңіз көгінен Толмайтын орны Кеш құрметті қонақтар, мен осы сахнада шықтым. Өте қуаныштымын. Жұмагүл ханым, сізге үлкен рахмет. Құрметті көрермен, біз әрине бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырсақ, дәл қазір біз тағы да кезекті әннің бір төресіне берсек. Сарыарқадай тамаша ән қазақтың лүпілдеген жүрегі 62 тамырының иін қандыратыны сөзсіз. Сахнада Бағдат Сәмединова Сарыарқа әнімен. Қарсы алайық. Шурайлы бал қаймағым Ел бағына жаралыған кем өлікімінен Күйғышағын тербеткен ән қойнауын Күйғышағын тербеткен ән қойнауын Сарыарқа қайда жүрсем сағынышым Туған өлкем ән күйдім
Қайран уақыт қоймайды екен бұл өмір сайраңдатып. Күздің ызғар салқыны соғады екен, жаздың да жапырағын жайған бақыт. Қадіріңді білдік пе, қайран уақыт. Шүмішбай Сариев 75 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Алайда оның жүрегінен шыққан әр бір шығарма ғасырлар бойы ақынның атын өшірмесі анық. Мақпал апай, бұл ән арнайы сіз үшін жазылды ма? Бұл әнді Гүлнар Дәукенова маған алып келді. Арнайы сіздің дауысыңызға жақсы келеді. Марқұм ол кісі де өмірден озып кетті. Сонда алып келгенде мен жалпы бірінші әннің өлеңіне бірінші қараймын, әннен бұрын. Сол кезде мына өлең сөздерін оққан кезде кәдімдей жүрегім орнынан қозғалып кеткендей болды. Шөкеңнің осы Шөмішбай ағамыздың қайран уақыт деп қаншама ішінде ой жатыр. Өмір ғой енді, бүкіл өмірің көз алдыңнан өтеді екен. Сол өлең жолдарын оққасын бірден Гүлекең айттым. Айтам, бірден айтам мен деп содан осы ән жарыққа шығып кетті. Мақпал апай, мына экраннан көрсетіп жатқан бейнебаян қай жылдар түсірілді? Қайран уақытқа бейнебаян түсірілген жоқ. Бұны жаңағы халықтың өзі өздер жасап, өлеңдерді осындай қайран уақыттың өлеңіне ғашық болған сондай адамдардың жасағаны болу керек. Кім жасаған білмеймін. Бәрекелді. Олай болса, Мақпал апай, өзіңізді біз сахна төріне шақырсақ, дәл осы әдемі әнді біздің көрермендерімізге шырқап берсеңіз.
қайран уақыт өзіңді жолда сеттім, өзіммен бірге жүріп сапар шектім. Тірлікте қиналғанда арқа сүйеп, өмірдің көпірінен қатар өттім. Қадырыңды білдік кей, қайран уақыт, қоймайды екен бұл өмір сайрандатып. Күздің ұзғар салқыны соғады екен, жазында жапырағын жайған бақыт. Қадырыңды білдік кей, қайран уақыт. Қайран уақыт өзіңмен қатар жүрдім, шұғыласын көп көрдім батар күннің. Құпиялы өмірге қадам басқан, әр күнімді бақытты сапар білдім. Қадырыңды білдік бей, қайран уақыт, қоймайды екен бұл өмір сайрандатып. Күздің ұзғар салқыны соғады екен, жазында жапырағын жайған бақыт. Қадырыңды білдік бей, қайран уақыт. Қайран уақыт кел бері сырласалық, көңілден шер тарқатып мұңда салық. Бірге жүрген күндерді біз тойлайық, екі келмес дүние бір жасалық. Қадырыңды білдік бе, қайран уақыт, қоймайды екен бұл өмір сайрандатып. Күздің ұзғар салқыны соғады екен, жазында жапырағым жайған бақыт. Қадырыңды білдік бе, қайран уақыт. Шөмішбай Сариевтің жазған өлеңдері қазақ ән өнерінде қайталанбас тарих. Иә, ағамыздың жазған еңбектері келешек ұрпаққа таусылмас азық. Сондықтан біз бағдарламамызды сенім қорының орындауындағы Балдәурен әнімен аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Балауса балы, түрмайса шалы,
Golden Hits.